Сәлем, достар! Барлықтарыңызға қайырлы күн! Қалдарыңыз қалай, достар? Бүгін бізде жаңа видео, құдай қаласа. Мінекей, кішкентай принц отыр. Акбонти, бұның аты Акбар. Короче, достар, бүгін мен кішкене мазасызданып тұрған сияқтымын. Жөтеліп па, ауырып па? Бонти, сен де ауырып тұрған жоқсың ба? А? Жоқ, бұл ауырып тұрған жоқ екен. Мен кішкене мазасызданып тұрмын. Мама да бүгін үйде жоқ. Білмеймін. Не ішетінімді білмеймін. Дәрігерге барайын ба? Салма, салма, балапан, салма. Не істесем болады, достар, тамаққа, айтыңыздаршы. Бізге ше бір дәрігер няня керек еді. Күшті болатын еді ше. Дәрігер няня келсе, иә? Акпонти? Ту, кім келді екен, өз мазам. Ойбай! Ойбай! Бізге дәрігер келді ма? Кімсіз сіз? Доктормын. Докторсыз ба сіз? Кім, мына жерге отырыңызшы. Отырыңыз. Ойбай, дәрігер болып келдіңіз ба сіз? Мама жіберді ма сізді? Нянясыз ба? Мына шешуге бола ма, болмай ма? Болады. Бола ма? Шешіп қойыңыз, иә? Ойбай. Дәрігер, айтпақшы, мен бүгін жаман мазам болмай тұр, жөтеліп тұрған сияқтан. Сізде дәрі бар ма менің жөтеліме қарсы? Кән, о, чемодан. Тексересіз ба сіз бірінші мені? Кән, чемоданыңызды көруге бола ма? Не болады? Кән, тексересіз ба? Мінекей, қолымды тексеріңізші, қолымды. Осылай тексере ма? Жаман мазам болмай тұр ғой бір түрлі, дәрігер. Жақсы болды бізге ше дәрігер няня келгені, күшті болды. Тағы неңіз бар? Немен тексересіз тағы да? Мама, қол қойшы керек. Қол, қолыма қойып қою керек па? Қойып қойыңыз. Бір қойыңыз. Біреуін ішіне тығып қояйын ба? А, мына жеріне ма? Тексересіз ба? Көресіз ба? Қолыңызды жуып, сапынап қойыңыз. Жуып қойыңыз. А, қолым сапында жуып қояйын ба? Мақұл, мақұл, қолым сапында жумаған ба? Немене қолым? Ол не? Қолыңызды қоятын. Ойныма жанмай қалды. Жанбай қалған ба? Дәрігер, бірдеңе істеңізші. Ойбай. Ойбай, мұрныма сеуіп жатқан не па, не? Дәрігер, мұрынға сеппей ақ қойыңызшы, маған ұнаған жоқ. Дәрігер ханым, ол не? Мынаны қойып қоясыз ба? Тағы неңіз бар? Жаман мазам болмай тұр ғой, бірдеңе істеңізші. Ойбай, сіз өзіңіздің тамағыңыз ауырып тұрған сияқты ғой. Сироп бересіз ба? Дәрі? Беріңізші дәрі. А, не, өлшемейсіз ба температураны? Бере тұршы. Бере тұр. Тек. Температура өлшемейсіз ба, менің температурамды өлшеңізші бірінші. Мына жеріме тығып қоя салыңыз. Мына жеріме, мына жеріме. Дәрігер ханым, иә, сол жерге. Болды. Қойсаңызшы енді. Дәрігер ханым. Болды. Няня дәрігер, сіз точно білесіз ба? Қалай өлшеу керектігін? Давайте мына жеріме тығып қойыңыз. Болды ма? Қанша болыпты температура? Бірдеңе беріңізші, сироп па, дәрі ма, бірдеңе беріңізші аптечкаңыздан. Күшті екен ғой сумочкаңыз сіздің. Да. Дәрі бересіз ба? Беріңізші дәрі маған. Кән, вау, күшті ғой дәрілеріңіз сіздің, кішкентай, кішкентай. Осыны ішемін ба, осының ішінен алып? Алапайым. Алып бересіз ба, әкеңіз? Су. Ойбай, рахмет. Няня дәрігер, сосын ше, менің ше қолымда мынандай не бар, күйіп қалған ба, қараңызшы, көріп беріңізші сон. Не істесем болады осыған? Мынаны қарасаңызшы, жаман. Қысаң болады. Мынаны сүртуге бола ма, мынаны? Сүртуге болады. Ойбай, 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 мына бала. Алыңыз, мінекей. Сүртіңіз мен қалай. Сүртіңіз, мен қалай сүртем? Сіз ғой дәрігер. Әдемілеп. Осыны сүртуге болады, иә? Қандай күшті дәрігерсіз. Yapma. Болды ма? Қамқа сүтім болды. Жуып кіріңіз. Ал мінекей, біздің дәрігер ханымымыз келді. Қолыңызды жуып келдіңіз ба? Болды ма, мынау осылай тұра ма енді? Өзі бітіп кете ма кейін? Жақсы болады, иә? Сіз жөтеліп қалған сияқтысыз ғой, дәрігер. Мынаны тағып алсаңызшы сіз маскаңызды. Әдемі екен. Кән, маған қараңызшы тағып. Маскаңыз күшті екен ғой. Няня, мына балапан ше, кеше ауырып қалған. Бұны да бір тексересіз ба көріп? Жаман бұзық бала ғой бұл ше. Няня, иә, тексеріңіз, өзіңіз тексеріп. Ұйықтататын дәріңіз бар ма осы балаға? Ұйықтататын дәрі. Жоқ па? Ту, алып жүрмейсіз ба біреуін? Осыған беру керек еді, ұйықтату керек еді осы баланы. Бердіңіз ба? Ішкіздіңіз ба? Қазір ұйықтай ма енді? Кейін ұйықтаймын. Бонти, қалай сенің жағдайың? Ұйықтайсың ба? Кән. О, күшті екен ғой. Не істеп жатырсыз? Жүрегін тексердіңіз ба? Қандай күшті сіздің қорапшаңыз өзі. Әдемі екен ғой. Сеуіп қоя ма? Кән, салыңыз дәрілерді. Мына бала ішіп қоймас дәрілеріңізді. Болды, қазір ұйықтап қалса жақсы болатын еді көше. А то жаман бұзық бала. Бізге ма? Бізге сыйлайсыз ба бұны? Болды онда. Сізде укол жоқ па, укол? Укол жоқ. Мына балаға салу керек еді, бұзық бола береді. Кейінгі. Алып жүрмейсіз ба? Рұқсат жоқ па сіздерде алып жүруге? Ей, баян! Осыған бір укол салу керек. Қараңыз, қараңыз. Ойбай, ой, болды, болды, жылама. Дәрігер ханым кетті енді. Сау болыңыз деп айтамыз. Дәрігер ханым, сау болыңыз, няня дәрігер. Сіздің келгеніңіз күшті болды, мен жақсы болып кеттім. Пока-пока, сау болыңыз, Махал. Келіп тұрыңыз бізге, Махал.